Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Эльмира Мажитқызы. Бүгін қойдың өкпе бауыры жүрегінен өте дәмді қуырдақ дайындайын. Алдымен қызып тұрған қазанға жылқының шыжғырылған майынан 2 ас қасық салып, ертіп алдым. Одан кейін жуаны, өкпені, жүректі салып, кішкене тұзын сеуіп, араластырып отырып қуырдым. Ет қуырылғаннан кейін үстіне 1 стакан салқын суды құйып, енді етіміз піскенге дейін астын баяу отта қоямыз. Ет пісуге жақын қалған кезде бауыр мен картофын салып, үстінен тағы да кішкене тұзын қосып, шет жағынан араластырып, қақпағын жауып қоямыз. Тамағымыз жарты сағатта дайын болады. Міне тамағымыз дайын. Ыдысымызға салып, үстіне жуаны сеуіп, міне бүгінгі ауызашарға өте дәмді, өте нәрлі қуырдағымыз дайын. Ас болсын.